Сәуле Досжан, о дүниеден оралғанда, жалғасы. Айсарамен сол жүздесуден кейін менен ес кетті. Ұйқыда қашты, жұмыста қағаз қарайын десем де миым істемейді. Құлағымнан Айсараның шаңқылдаған орысша қазақша аралас үні, көз алдымнан бақырайған тәмпіш мұрын қара бала кетпейді. Көшеде балалы адам көрсем, менің баламды жетектеп барама деп ере жөнелгім келеді. Енді Айсараның қызмет орнына барып береке таппасымды білдім де, ол жұмыстан шығатын сәтін аңдып, аурухананың алдын 3 күн күзеттім. Жұмыс уақыты бітіп, бәрі шығып барады. Ол жоқ. Әлде ауырып, әлде жұмыстан сұранып бір жаққа кетті ме деп білмекке 4-ші күні ішке кірдім. Баяғы бөлімшеге көтерілдім. Кабинетінің алдына бардым. Есігінен қызметкерлер кіріп шығып жатты. Алыстау тұрып, ашылған есікке көз салдым. Ұлымның анасы ақ желеңімен ары-бері жүр. Осында екенін білген соң жүрегім орнына түсіп, көзіне көрінбеуге тырысып, сыртқа шығып күттім. Бәрі қайтты. Айсара шықпады үлкен есіктен. Түсінбедім не болғанын. Содан күзетшіден сұрадым. Ол, біздің біраз қызметкерлер жертөлеге көліктерін қойып келеді де, содан шығып кетеді деп түсіндірді. Ертесі жертөлені аңдуға кірістім. Өткендегідей түс ауа бере, кішкентай ақ машинеден түсіп, баласын жетектеп келе жатқан Айсараны көрдім. Бағанның артына жасырынып қарап тұрдым. Аналы балалы екеуі қосымша баспалдақпен ішке көтеріліп кетті. Яғни көлікті өзі жүргізеді. Баласын түстен кейін сабағынан алып келеді де, кабинетіне отырғызып қояды, жұмыс аяғына дейін. Неге? Үйде қарайтын адам жоқ па не балаға? Кілең ауру сырқаудың ортасында жүрген бала шаршайды ғой. Немесе тұмау-сұмау жұқтырады дегендей деп, енді бұрынғыдан да мазам май ішкендей болды. Шіркін, перзент деген қандай, шыбын жаным шырқырап, келер жолына ауық-ауық қарап, тағы кеш батқанша тұрдым жертөледе. Жапонның құйтақандай көлігінің жанына келіп, айнала қарап шықтым. Әйнегін қараңғыламаған екен. Артқы орындықта футбол добы, кітаптар, сырт киімдер жатыр. Алдына шешесінің жанына отыратын болғаны ғой. Жолаушы отыратын алдыңғы орындықтың тұтқасын сипадым. Осы жерде қолының табы бар шығар дегендей. Баспалдақтан түскендер көліктерін оталдырып шыға бастағанда, жақын маңайдағы бағанға қайта жасырына қалдым. Айсара мен баласы көрінгенде, сыртқа жүгіріп шығып өз көлігіме міндім де, жертөледен шыққан ақ машинаның соңына ілестім. Айсара не бір тәтті түндер өткізген үйдің ауласына келіп тоқтадық. Аналы балалы екеуіне байқатпай еріп, подъезіне келдім. Олар кіре бергенде темір есікті сыртынан ұстап қалдым. Әйтпесе кодталған есікті кім келіп ашқанша далада қалар едім. Бала соңында еді. Есіктің жартылай ашық қалғанына мән бермей ішке жүгіре жөнелді. Олар пәтерлеріне еніп кеткенде, таныс пәтердің алдына келіп тұрдым. Түймешені басуға жүрегім дауаламады. Жұмыстан шаршап келді ғой, есін жиып алсыншы деп тапжылмадым. Сыртқа шығып, Айсараға гүл, балаға ойыншық алып келсем бе екен деп те толғандым. Осы менікіне жетіп келдім. Кім біледі, күйеуі бар шығар. Іште басқа жақын адамдар отырған шығар деп ойлап тартынып та қоямын. Құлағымды мұздай есікке төсеп тың-тыңдадым. Өзіме таныс баяғы темір есік. Түк естіртпей мыңқиып тұр, сыр бермей. Бір кезде осы есікті шалқайта ашып, Айсара мені қуып шығып еді. Вон, вон деп. Тағы орыстың біраз боғауызын қосып. Мұндай тексіз болар ма? Көрмегенім осы болсын деп, ана баспалдақпен безіп кеткенмін. Қазақта ат баспаймын деген жерін 3 басады деген бар. Сол болып тұр. Мына түрімнен балам үшін әлі 1000 басатын шығармын. Төменнен баспалдақпен бозбала көтеріліп келеді. Мені көріп өзі амандасты. Сәлемін алған соң одан біраз мағлұмат білгім келіп, сөзге тарттым. Бауырым, сен осында тұрасың ба? Деп сұрап алдым алдымен. Иә, аға. Осы алаңшада ма? Иә, мына пәтерде, деп 3 есіктің ортасын нұсқады. Айсара әпкеңді танисың ба? Деп келіншектің атын айттым, жақын танысы болып көрінейін деп.
Әрине, 10 жылдан асты көрші болғанымызға. Жанболат өз бауырым сияқты, деді жігіт. Өзі ақкөңіл екен, онысы ұнады. Қазақы, бауырмал бала ғой. Әйтпесе несі бар маған ашылып деп ойлап, ұлымның есімі Жанболат екенін білдім. Соны білгенімде қуанғанымнан жүрегім елжіреп кетті. Есіктерін ашпай жатыр, күтіп тұрмын деп қойдым, ұялған тек тұрмас дегендей. Жүріңіз, бізге кіріп күтіңіз, деді қонақжай бозбала. Рахмет бауырым, олар қашан келуші еді үйлеріне, деп сұрадым біле түскім келіп. Тәте медсестра ғой, кеш келеді. Бірақ Жанболат үйде болушы еді, деп шеткі есікке қарап қояды. Екеуі ғана тұра ма? Иә, кейде тәтенің ата-анасы келіп жатып кетеді. Айсара тұрмысқа шықпаған екен ғой, дедім, жай әңгіме айтқандай. Әйтпесе нақты білгім кеп барады. Мен білгелі жалғыз болатын. Осы бір ұлы бар. Сіз кім боласыз? Мен сыныптас едім, дедім сасқалақтап. Айсарадан біраз үлкен екенім есімнен шығып. Курстас деп айта алмаймын, себебі мед училищеде ол кезде ұлдар оқымайтын. Енді қайтейін, тағы бірнеге бүлдірмей тұрғанда жігітпен қоштасайын деп. Бауырым, сен үйіңе кіре бер, кеш боп қалды. Жанболаттар келіп қалар, дедім. Айсарадан гөрі аузыма ұлымды алғаным өзіме қатты ұнады. Жақсы аға, тым кешігіп бара жатса бізге кіріп күтерсіз, деді мейірбан бозбала. Шіркін, менің ұлым да осындай қайырымды болса ғой деп ойлап тұрдым. Айсара өзім үшін тудым, ол менің балам деп бет бақтырмады. Ал оның менің балам екенін бірден сезді жүрегім. Бірақ екеуміздің ортақ баламыз деп айта алмадым ғой. Неге батыл болмадым? Осы ойлардан көңілім тасып кетіп, есіктің қоңырауын бастым. Ар жақтан, бұл кім? Деген бала дауысы естілді. Бер жақтан менің жүрегім тарсылдап, аузыма тығылды. Көрші, дедім өзімді кім деп айтарымды білмей, әрі танымайтын кісіге есік ашпай ма деп. Абырой болғанда есіктің кілті бұралып жатты. Темір есік шалқалай ашылғанда жарқ етіп жанымның бөлшегі көрінді. Здрасте, вы кому? Деді балақай бөтен ағаны көріп үрейлене қалып. Жани, кто там? Деп ар жақтан Айсара жетіп келді. Әдеттегідей айран көзі ежірейіп маған қадалды да, үндемеген қалпы алдында тұрған баланың қолынан жетелеген күйі түкпіргі бөлмеге апарып қамады. Ол келгенше әлі табалдырықта тұрдым. Неге келдің? Деді таза қазақша басы қақшаңдап. Осы Айсараның бір қызығы, өзі ауылда өскен. Қазақ мектебін бітірген. Жұмыста көрсең бір ауыз ана тілінде сөйлемесе, үйде қазақша жер-жебіріңе жетеді. Қазірде сол кебінің киіп тұр. Енді менің еркектік мінезім ұстап. Баланы көріп сенімен сөйлескелі келдім, деп даусымды қатайта шығарып, өңімді бұзып қарадым көзіне. Бала менікі, өзім өсірдім, деп көгерді әйел. Ең болмаса асханаңа кіріп сөйлесейік, адам құсап, дедім де сырт киімді есік алдындағы киім ілгішке іле салып, етігімді торсылдатып босағаға тастадым. Ілгері қарай екпіндеген еркекке ештеңе істей алмаған Айсара соңымнан еріп асханаға кірді де есігін тарта жапты. Ас үстелдің басына жайғасып, енді билікті өзім алғандай. Айсара, отыр, дедім қарсыдағы орындықты нұсқап. Кешелі бері бұл қатынды қатты-қатты сөйлеп жеңбесем, сөз ұқпайды деп әзірленіп келген болатынмын. Алдымда сары шашын резеңкемен боа салған, желеңінің етегі шолтиған, тола бастаған сары әйел отыр. Бір кезде осыған сонша ынтық болғанмын. Айсара, 7 жылдан бері бір қалада тұрсақ та кездеспеп едік. Құдай айдап келіп қалдым. Не болды? Түсіңе кірдім бе? Дұрыс айтасың, түсімнен шош оянғандай халде жүрмін. Жүрегім сені іздеп саған қарай тартты да тұрды соңғы аптада. Содан жұмысыңа бардым. Әлі сонда шығар деп, ауысып кетсе де бір хабар алам ғой деп. Бірден сені баламен көргенде есімнен танып қалуға шақ қалдым. Әрі ол бала менің әкемнен аумайды екен. Ал әкем маған балаңды тауып ал, өмірден өстіп тұқымсыз өтесің бе деп белгі берген болатын. Содан сенімен өткізген шақтарым есіме түсті. Қайтадан табысайын деп келсем, сен менің баламды жетектеп жүрсің деп даусымды жібітіп, жанарыммен еркелете қарадым келіншекке. Оған жібей қалатын Айсара ма? Сәрсен,
Сен неге сонша сенімдісің өз балам деді шаңқылдап. Екеумізді қатар отырғызып қарашы, сенбесең ДНК жасатайық деп мен де қоймаймын. Менің күйеуім бар, деді келіншек енді өтірік айтып. Сенбеймін, сенің долы мінезіңе менен басқа ешкім төзбейді. Сенің ешкіммен төсектес болмағаныңа кепілмін. Немене, менің күнім саған ғана қарап қалып па? Деген әйел шын ашулана бастады. Енді сөз көбейсе айдап шығар деп. Айсара, баламның аты Жанболат, ол да түсіме кірген деп өтірік қосып жібердім. Әйел шынында да таңданды, үндемей қалды. Кім айтуы мүмкін баланың атын шынында? Мені маңайында ешкім танымайды. Өзінен сұрауға баланы көзінен таса еткен емес. Сазарып ойланып отыр. Жанболат қой, дедім келіншекті тысқыра түсіп. Иә, бірақ мен сенің түсіңе сенбеймін. Сен ешкімге, еш құдіретке мойынсынбайтын Айсара емеспісің? Жарайды, бала болмайық, одан да келешекті ойлайық, дедім ер азаматтық көрсетіп. Ойлайтын түгі жоқ, сенімен баланы бөліспеймін, жөніңе бар, деді әйел әлі де алған бетінен қайтпай. Сол кезде асхананың әйнек есігі ашылып, мама, деді бала баяу үнмен бірдеңе сұрамаққа. Чө тебе? Деп әйел баж ете түскенде, мен селк ете түстім де жүрегім шым етті. Көзіме өліп бір тірілгенде көрінген құлыншағымды, қоңыр қозымды сонша зекігенін-ай, менің көзімше, шыдай алмай. Ақырын сөйлесеңші, баланың зәресін ұшырдың ғой деп қалдым. Өз балам, қалай сөйлеуді өзім білем, деген әйелмен сөз таластырып береке таппасымды ойлап, қалған әңгімені ертең келіп жалғастыруды шештім де, орнымнан тұрып, Айсара, кеш болып қалды, сендердің уақыттарыңды алмаймын. Жұмыстан шаршап келдің, қайырлы түн, жаным, деп еңкейіп келіншектің бетінен сүйдім. Таңданарлығы әйел мен ойлағандай қарсыласпады. Шығып қалар мекен, тағы бір көрсем ғой, деп мойнымды қанша созғанмен ұлым арғы бөлмеден көріне қоймады. Анасының жаңағы айғайынан шошып қалса керек. Айсараның үйіндегі кездесуден кейін тағы 2 күн сенделдім. Қолға алған тірлігім өнбей, иінімнен су кетіп, қажып, тіпті күйгелек боп кеттім. Көз алдымда анасының даусынан жасыған бала, құлағымда көкбет әйелдің чө тебе деген ащы даусы, жанымның жалғыз жапырағын қалайша ана долы әйелге дірілдетіп қоярмын. Неге ғана баяғыда есігін ашып қуалағанда ашуға басып кетіп қалдым екен? Тағы біраз шыдағанда Айсара 2 қабат болған айтса, дүниеден баз кешемде Жансұлудан кетіп баланы таңдар едім ғой. Енді 2 түгіл 3 оттың өзімен 4 тағдырдың ортасында қалғаным-ай. Үйге ымырт үйірле сүйретіліп, басым салбырап келіп, үн-түн жоқ, анам мен Жансұлудың жанында атауымды ішем. Шындығында баламды ойлап, тамағымнан ас та өтпейді. Анама сырымды айтайын десем, Айсара әлі бітімге келген жоқ. Баласына тегін беріп қамқорлыққа алуым керек пе, әлде ана долы қатынмен қосылуым керек пе ұлым үшін? Соны ойлағанда жаным шошиды. Солай шыбын жанымды қоярға жер таппай жүріп, ақылдаспаққа тағы сол 2 досым Қанағат пен Дәуреннің басын қостым ақылдаспаққа. Ойбай-ау, нағып сүмірейіп жеткізесің мына жаңалықты, сүйінші сұрамай, деді Дәурен әдеттегісіндей даурыға жөнелді. Құтты болсын, Құдай тілеуіңді берді деген осы, деп Қанағат құшақтап сүйді. 2 жолдасым сонша қуанғанмен, менің көз алдымнан Айсара көлеңдей берді. Жөндеп шаттана да алмай жүрмін, ізбасарымды тапқаныма. Болған оқиғаны түгелдей екеуіне айтып шыққан соң Қанағат, сен енді алдымен ДНК жасат, сенімді боласын, деп кеңес берді. Бұл келіншектің жасы қаншада? Деді Дәурен алдымен. Өкшемізді басып келеді, 40-тан асқан шығар, деп көмілжей жауап бердім ұялғандай. Сен енді оған үйленгеніңмен бір баладан басқа тұқымыңды көбейте алмайды. Сондықтан балаға тегіңді бер, әке боп қамқорлық жаса. Оның үстіне мінезі шайпау деп отырсың. Ол өлмей саған баланы берер ме? Жансұлу екеуің тағы үйде шошайып қалатын түрлерің бар. Ең негізгісі, сен бала таптыратын еркексің, сондықтан жас әйел ал. Ол келе топырлатса, біреуін Жансұлудың құшағына салыңдар. Отырсын енесі екеуі алданыш етіп. Содан көкең айтқандай,
үш отбасын баға алмасаң, нағып шалбар киіп жүрсің деп Дәурен бар мәселені өзінше шешіп тастады. Мынау жақсы ақыл екен, Сәке, деп Қанағат та қостады. Жолдастарыммен ой бөлісіп алып, ертесіне кешке Айсапарға келдім. Есіктің қоңырауын ашпай қояма деп қорқа бастап едім, Құдай оңдап. «Кто там?» деген Айсараға «Мен Сәрсен» деп даусымды қатты сенімді шығардым. Үйге кірмей жатып, асау әйелді ықтырып алмақ ойым. Есік сарт етіп ашылды. Арғы жағында әлем-жәлем боянып, әсем киінген келіншек тұрды. «Қалайсыңдар?» дедім. Оның екі кештің ортасында сән салтанатын жақтыра қоймаған сыңай танытып салқын дауыспен. «Сәлем, Сәрсен. Маған көмек керек кезде келе қалғаныңды қарашы. Мен сенің көріпкелің бар шығар», деп үйіріп әкетіп барады асауым. «Не көмек керек боп қалды?» «Кірсеңші алдымен», деп киім ілгіштің есігін ашты. Аяқ киімімді шешер-шетпестен бірден қонақ бөлмеге тарттым еркінсіп. Ойым ұлды көру. Теледидар даңғырлап сөйлеп тұр. Бөлмеде бала жоқ. «Жанболат қайда?» дедім бірден. «Жатын бөлмеде». «Жаник, саған өткендегі дядя келді», деп ішкі бөлменің есігін ашты Айсара. Ар жақтан айналайыным көзі бақырайып шыға келді. Жан жүрегім елжіреп, асау шешесіне де қарамай балаға жетіп барып құшағыма қысып, басынан сүйдім. Бұл неғып қарсыласпай мені жылы қабылдады дегендей әйелге де таңырқап қараймын. Дядя дегені жаныма жақпаса да, сол сөзге бола мына жылы сәттің шырқын бұзғым келмей. «Сәрсен, мен корпоративкаға барайын деп едім. Жаникті қалай жалғыз қалдырам деп, енді мына көрші Сұлтанға айтқалы жатқам. Жақсы болды, сен келіп қалдың. Енді екеуің отыра тұрыңдар, танысыңдар», деді де жуынатын бөлмеге кіріп кетті. Сұлтан дегені өткендегі бозбала болар деп ойладым. Тіпті жақсы. Қайта баламен оңаша қалып, біраз жағдайды біліп алайын. Көп ұзамай хош иісі көш жерге жетіп, сылаңдаған келіншек есіктен шықты. Анасы мына жат кісіге неге қалдырып кетті деп үндемей ме, жоқ мұндайға ет үйренген ба? Жанболат үстел басында кітаптарын жайып салып, өзімен өзі әуре. Мен диванға жайғасып алып, қолыма жіңішке пультті алдым да, қызыл түймесін басып, теледидарды сөндірдім. «Сабағыңды оқи ғой», дедім ұлыма қазақша. Анасына ұқсап тілімді шайнап орысша сөйлеспейін деп. «Ертең демалыс», деп балам тап-таза қазақша жауап берді. «Әй, сен қазақша білесің бе?» дегенді өзім де байқамай қалдым. «Иә, қазақша оқимын ғой», деді. «Онда неге шешеңмен орысша сөйлесесің?» «Ол қазақша мәмбеттер сөйлейді деп сөйлемейді. Сен қазақшаны қайдан үйреніп жүрсің?» деп таңырқадым шынымен. «Әжем мен атамнан». «Олар қайда?» «Айдаралыда». «Айдаралы деген қайда?» «Ол атамның ауылы ғой», дейді. «Сонда білмейсің бе?» дегендей көз дөңгеленіп. «Ойбай, құлыным-ай, қазақша сайрағаныңнан айналдым. Сабағың қалай?» деп жанына жетіп барып құшағыма қыстым. «Бәрі бес. Сені ана шала қазақ шешең неге орысша оқытпаған?» деп таңданып сұрадым. «Мен орысша білмеймін ғой, ауылдан енді келдім», деп ыржиды балам. Тілі таза қазақша, өзі көкемнен аумайды. Тақылдап тұрғаны да маған тартқан. Менің балам болмай кімнің баласы болады? Маған ДНК дегеннің керегі не? «Жанболат, осы сенің фамилияң қалай?» дедім, аяқ астынан әлі таңырқауым басылар емес. «Дайыров». «Дайыров? Шын ба?» деп қуанғаннан айқайлап жүргенімді білмей қалдым. Баланың жанында бала болғаным-ай. «Шын», деген баланың үлкен жанары айқайлап қуанған үлкен кісіге қадалып қалды. «Айналайын мамаңнан. Саған менің тегімді берген», деппін өмірімде бірінші рет Айсараға жан тәніммен риза болып. «Сен менің ұлымсың, білесің бе?» деп баланы бас салып көтеріп алып шыр айландырдым. Бетінен сүйіп-сүйіп алып жерге түсірдім. «Аға, сен менің әкемсің бе?» деді енді ұлым таңырқап. «Иә, мен сенің әкеңмін», дедім даусымды жуандатып шығарып кеудемді кере. «Сен неге бұрын келмедің?» деп бала ақырын сұрады. Әкесін шошытып алмайын дегендей сыбырлап, әлде өзі сол сөзге сенбей сыбырлап тұр ма? «Ал ендеше, енді қайттым, не деймін?»
Мамаң қашан келер екен, деп баланы басқа сөзге айландыра қойдым. Өзім сол сәт Айсараны сағынып кеттім. Ол сезім мына тақылдаған ұлды туып, әрі оған менің тегімді бергеннен болар. Қанша асау десе де ақылды тентегім деп біресе ризашылықпен ойлап, біресе осы уақытқа дейін қайда жүр өзі, неғып бітпейтін сауық деп ренжіп отырғанымда есіктің қоңырауы сыңғырлап қоя берді. Атып тұрып есікке жүгірдім. Ашып қалып едім. Жігіттер қалайсыңдар деп шала мас әйел кіріп келді. Ішімдік иісі кіре беріс бөлмені алып кетті. Бойымдағы бағанағы тәтті сағынышым мен ризашылығым бірдемде ізім қайым жоғалды. Бұл өстіп еркін қыдырып ішіп жүрсе, мына баланың күні не болады деп ойлап ашу қысып, осы уақытқа дейін қайда жүрсің? Деп қатты айтып жібердім. Не кричи, ты мне не муж, деді теңселіп тұрған келіншек. Өмірімде әйелдің мұнша ішіп, шайқатылып тұрғанын көрмеген едім. Әрі менің баламды тәрбиелеп отырған анасының мынандай қылығынан шошынған менің жұдырығым жұмылып барып ашылып, өзімді сабырға шақырдым. Ұлымды әрең тапқанда анасын сабап тастасам, жалғызымның жүрегіне жазылмас жара салмаймын ба? Онсыз да менің балам, өзім үшін тудым деп тепсініп отырған әйелді де бірден үркітіп алғым келмеді. Осы уақытқа дейін ешкім бетіне келмей, тұл байталдай шаң тимесе жан тимей жүрген адуында әйелге қол тигізбек түгілі басынан асырып сөз айтып көр. Содан ұлымның анасы болған үшін ғана тексіз қатыннан жеңіліп, баламды көкірегіме бір қысып, маңдайынан бір сүйіп, есіктен шыға бердім. Соңғы жылдары әлденеге көңілі толмай, шыбын ызыңы естілмейтін үйде өз-өзінен бұлданып, жанын жегідей жеген бір мұңынан арыла алмай, ақылап, үкілеп жүретін апам менің мына жаңалығымды естісе, қуаныштан талып түсетін шығар. Келіні де жұмыста, әу дейтін пенде жоқ. Құр құлақ отырғанда кейде ойдан қырдан естіген өтірік шыны аралас қай-қайдағының басын шалып, қысыр әңгіме айтып беріп алдандырамын. Ол камзолының күміс таналарын ағытып тастап, орамалының алқымына байлаған жерін шешіп қойып, қызыл күрең шайды сораптай ішіп, өткен-кеткенді еске алып бір жасап қалады. Назар аударып әңгіме айтпаған күні бір уыс болып шөгіп, көк диванның бұрышында отырады. Мен қажып келген күні қабағыма қарап, қабырғасы қайысатындай. Ал мына жаңалығымды аналы-балалы екеуміз оңаша қалғанда өте сақтықпен жеткізбесем, шынымен апам есінен танып қалар. Жансұлудың да бара қалар құшағын жаяр туыс туғандары алыста. Баяғы жас кезі емес, құрбыларына сырласып қайтпаққа жүгіріп кететін. Жұмыстан келген соң үйден шықпайды. Оған әзірге бұл жан сырымды ақтаруға болмайды. Үйреншікті күндер қалыптасып қалған жөнмен жылжып жатыр. Сәрсенбінің сәтінде дедім де, жұмыстан күндегіден 2-3 сағат бұрын оралдым. Кілтімді сылдырлатып ашып, кіріп келе жатыр едім, апам намаздыгер оқуға дәрет алып жүр екен. Сәрсенжан, бүгін ерте қайтқанбысың, құлыным? Деп аяғындағы шәркейді даусымен бірге тырпылдатты. Иә, апа, дедім де асығыс төрге өздім. Қонақ бөлмеде ешкім жоқ. Ас үйге бас сұқтым, ешкім жоқ. Қол шаятын жерге барып, беті қолым суық сумен шайып жібердім де апамның жатын бөлмесіне келдім. Намаздыгерін аяқтаған анам төр алдында батсайы көйлегі маңдайына төгіліп, ақ жаулығы көк камзолының иығын жауып, тәспісін тартып отыр екен. Апа, келініңіз әлі келмеген бе? Деп еркелеп жанындағы дәу қыс жастықты құшақтап жантая кеттім. Анам жұмсақ қолымен басымды сипады. Бүгін шаруаң аз болды ма? Деді. Бар болса да тоқтатып қойып үйге келдім. Не болды? Bir жерің ауырып тұр ма? Деп басымды бұрынғысынан жайлап сипады. Шіркін, ананың алақаны, басымнан өткен табы жан дүниемді жылытып, бойымды балбыратып, қара табаныма жетті. Әңгімем басталмай жатып, маужырап ұйықтап барамын. Көз шырымын алып алсам бекен? Жоқ, болмайды. Мен өстіп рахаттанып жатқанда,
Жансұлу да жұмыстан ерте келіп қалса, шешеме ширек ғасырдан бергі арманының орындалғаны жайындағы жаңалығымды дұрыстап жеткізе алмаймын ғой. Кәрі жүрек көп қуана бермейді. Ал мына Құдай тілеуін берген сәтті өте байқап бабымен айтуым керек. Соны ойлағанда ұйқым шайдай ашылып кетті де, басымды көтеріп, «Апау!» дедім. Баяғы бала күнімдегідей тәтті бір дауыспен. Үнімдегі үлкен махаббат анамның жанын дір еткізді ме? «Ау құлыншағым!» дегені менің де жүрегіме майдай жақты. Тура бала мысыққа ұқсап, апамның иығына сүйкеніп, «Апа, Құдай тілеуіңді береді деп отырушы едің ғой, соңғы кездері соныңда айтпайтын болыпсың». Шырағым-ай, Құдай жомарт қой, құлағыңа жетсе құр қалдырмайды, бірақ менің жалғызымның жапырақ жайғанын көрсем деген тілеуім жетпей жатыр ма? Аулы алыстап кетті ғой сол тілеуімнің орындалуының, деп терең күрсінді. Қыстың қысқа күнінен терезенің жарығы азайған ба, аяулы анашымның маңдайындағы әжімдері одан ары тереңдеп, жүзі қарауытып көрінді. Орамалының астындағы ақ шаштары бұрқырайды. Кеште болса, бір берер деген үміт бар ма әлі? Адам өлгенше үміттенеді, деп ауыр денесін көтеріңкіреп барып маған ерекше назар сала қарады. «Иә, апа, үміт үзілмейді», деп қойдым мен де ақсақалға ұқсап. Шындығында жаңалықты қалай бастарымды білмей сарсаңға түсіп отырмын. Апам да шіркін сұңғыла ғой. «Не болды? Төсек жаңғыртып тіршілігіңді қайта бастайын деп отырмысың?» деді менің ішіме кіріп шыққандай. «Солай болса ше», дедім байқап сөйлеп. Мен саған осыдан 10 жыл бұрын айттым ғой, оны тыңдаған ұл бар ма? Құдайға шүкір, тұқымсыз емеспіз қыздардан. Бірақ еркек баланың жөні бөлек қой. Әкең айтпақшы, өз тұқымымыз құритын болды ғой. Қыздардың балаларын бағамыз, ол жарт жұрттыке, деп тағы бір терең күрсінді. «Апа, сізге бір сыр айтайын, тек екеуміз ғана білейік, әзірге», деп бір сырғып жақындадым. Анам елең етіп орамалының оң құлағын шығарып басын бұрды. Соңғы жылдары кәріліктен құлағы нашар еститін болып барады. Мені не айтады екен деп тағатсыздана қалды. Сол баяғыда сен қақсай берген соң бір келіншекпен жақындасқам. Мінезі асау екен деп бір жылдан соң тастап кетіп едім. Жақында соны көрдім, деп біраз үндемей қойдым. Апам да бір сырбаз ғой, үндемей тыңдап отыр. Ары қарай жалғастырдым. Сол бір еркек баланы мектепке тасып жүр екен дегенім сол еді. Апам деп елең ете түсті. Артына түсіп баланы көрейін деп едім, деп созып қоям әдейі. Ол саған қарап жүре ме? Байға тиген шығар, деп апам шорт кесті. Апа, оның шайпау мінезінен кім алады, дедім мен. Олай деме, тесік моншақ жерде қалмас деген, деп мат қойды. Апа, үйіне дейін бардым, байға тимепті, баласын бағып отыр екен. О баланы кімнен туыпты? Деді апам көзі ежірейіп. Апа, сол бала бар ғой, деп біраз апама қарап тұрдым. Айтсаңшы созбақтамай, деді жақтырмай. Сол бала көкемнен аумайды, деп қойып қалып, мен оған мат дедім. Апам денесін түзеп басын суыр құсатып қақш етіп алып, қойшей, деді де маған қадалған қалпы үндемей қалды. Апа, ақ самайлы саған осы жасқа келгенімде өтірік айтып не бопты, деп қоям. Бір кезде байқұс шешем, әпкел оны, мен біздің тұқымды жазбай танимын, деді. Апа, оның тегі Дайыров екен, деп едім. Ол Дайырып, деп басын қақшаң еткізіп бір сәт тілден айырылып қалды. Сосын қос алақанын көкке жайып, «О, жомарт Аллам, сенің бір рақымыңды салатыныңды білгем. Дәл қазір өліп кетсем арманым жоқ», деп дауыс салып жылап жіберді. Не істерімді, қалай жұбатарымды білмей есім шықты. Апам арғы бергіде өткен ата-бабаларының аты жөндерін түгендеп, әруақтарға алғысын жаудырып, әлі жылап отыр. Жансұлудың оралар уақыты болып қалды. Апамды сабырға шақырмасам, ол келіп қалса не деймін? Апа, қойыңыз енді, қазір Жансұлу келсе не дейміз? Деп екі қолымды қаусыра қысып. Жасырмаймыз, айтамыз, баламыз бар деп, деді апам маған алая қарап. Осы уақытқа дейін мен әдейі айтпай келгендей.
Апа, әзір оған айтуға ерте, баланы шешесі бізге ұстатпайды, меніке деп отыр. Дегенім сол еді. Ез, деп ұрысты. Сен әкесі емеспісің? Неге тек оныке болады? Апар мені, тартып алам, дегенге көшті. Басым бәлеге қалатын болды. Шошып кеттім. Анамды алдай бастадым. Апатай, бірден бас салсақ үркітіп аламыз. Алдымен менікі екенін дәлелдеп барып аламыз деп. Сен ол келінді мына босағадан аттаттыр. Сонда бала бізге болады деп бұйрық берді. Айсара келе қалатындай. Дұрыс айтасыз, әзірге Жансұлуға айтпаңыз. Мен ертең барып олармен сөйлесіп келейін. Одан соң Жансұлумен келісеміз деп, аш бәледен қаш бәле десем, Жансұлудың балада не шаруасы бар? Өзі бала көтермеген соң. Қуып жібермегеніңе рахмет айтсын осы күнге дейін, деп күшейді. Мақұл апа, ешкімге айтпай 1-2 күн шыдаңызшы, деп жалынып, әрең тыныштандырып жатқанда Жансұлу жұмыстан келді. Сыр бермей кешке асқа отырдық. Байқаймын, апамның жүзі жайнап, әжімдері жазылып, жанарынан нұр пайда болыпты. Шіркін ұрпақ, адам да, тіпті жан-жануар да ұрпақ үшін қандай қиындыққа шыдамайды, қандай ерлікке бармайды. Ширек ғасыр түндерде ұйқысын бөліп, Алладан тілегенін бергенін естіген апам, тамақтан соң орнынан тұрғанда белінің бүкірейгені де жазылып кеткендей болып, қайқан қақып, құптан намазын оқуға кетіп бара жатты. Жалғасы бар. Құрметті тыңдармандар, егер де әңгіме ұнаған болса, лүпіл басып арнаға тіркеле кетуді ұмытпаңыздар.